Кеш жарық. Бір таңғалатыным, осы исламистерге қанша буддисттер бар, қанша кришнаиттер бар, Алматының өзінде қанша шіркеулер бар, қанша христиандар бар, қанша католиктер бар, қанша масондар бар, қанша йогалар бар, қанша баптисттер бар. Ана кришнаиттер қанша километр жерді алып, силары самсып жүрді, неше түрлі үстеріне киіп алып, тек шөп шалаң жеп көк базарда. И байғұс қазақтар өзінің отанында, өзінің ана тілінде: «Мен тәңіршімін, мен әруағымды сыйлаймын, оған сыйынамын, әруағыма бас ұрамын, соны еске аламын, жеті шелпегімді созамын» деп Райымбек атаның басына барады. Алматының өзін айтамын, басқа Бекет атаның басына барады, Шымкентте Қошқар атаның басына барып тәу етеді, неше түрлі жаңа әулие әмбиелерге барып бастарына нетеді. И келеді да, енді тәңіршілер, олар қазақ емес, бірдеме шірдеме. Неғып индустарға бармайсыңдар, неғып еврейлерге бармайсыңдар сендер? Иегова, Кришна, бір бәле не, неғып солар тиіспейсіңдер? Қазақстан Республикасында Конституция бойынша 19 бабында зайырлы мемлекет деп жазылған. Не шатақтарың бар осы бізде, елімізде тұрып жатсыңдар, өз тілдерінде сөйлеп жатсыңдар, діндерінде сеніп жатсыңдар, үйлерінде емін еркін өмір сүріп, далада емін еркін, ешкім, ешкім, ешқай қазақ нұқып шұқып, жағаларыңды жыртып, киімдеріңді жаңа жыртып, ешкім үйлеріне баса көктеп, ешкім ештеме істеп жатқан жоқ. Осы қазақтай гуманный, қазақтай мейірімді, қазақтай мейірімді, жаны ашыған деген өмірде ол жоқ. Ей, Алланың құлы болма, үндемей сол құлы болып отыра бер. Не шатағың бар сенің қазақта?